Жас құтқарушы. Өңірде осындай атаумен 1 наурыз бүкіл әлемдік азаматтық қорғаныс күні мерекесіне арналған спорттық жарыс өтті. Сайысқа қала мектептерінен 20-дан астам оқушы қатысты. Толығырақ келесі бейнесюжетте. 1 наурыз бүкіл әлемдік азаматтық қорғаныс күні. Аталмыш мереке табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алуға, азаматтардың күш-жігерін үйлестіруге, халықты ықтимал экстремалды апаттарға дайындауға бағытталған. Мысалы, қандай да бір еліміз, мемлекетіміздің тұрғыны қандай да бір қиындылыққа тап болған жағдайда соған арнайы көмекті көрсету іс-шараларын үйрету, соған дайын болу, яғни сондай қандай да бір іс-шараға тап болған кезде бойына үрей мен үрей салдырмауды үйрету негізгі мақсатымыз. Аталған іс-шара жыл сайын біздің мынау қаламыздағы барлық білім беру мекемелерінде арнайы бекітілген жоспарға сай ұйымдастырылып отырады. Сайыс 3 кезеңнен тұрды. Газ қағар мен жалпы әскери қорғаныс киімін уақытқа кию, алғашқы медициналық көмек көрсету және арқанды 4 байлау тәсілдерінің бірімен байлау. Жарысқа 4 мектеп құрамасы қатысты. Біз Махамет Өтеміс атында орта мектептен келіп тұрмыз. Осы азаматтық қорғау іс-шарасында осы болып жатқан жас құтқарушы конкурсына қатысуға келіп тұрмыз. Және де осы білім министрлігіне және осы төтенше жағдай департаментіне үлкен рахмет айтамыз осындай іс-шараға шақырғандарына. Дайындаған айғайымызға рахмет айтамыз. Осы дайындық кезінде үлкен зат, барлық заттарды үйрендік. Дайындықта бір 2 апта, 1 апта қалғанда бәрін үйреніп алдық. Сайыс қорытындысы бойынша үздік команда аталымы Махамбет Өтемісов атындағы орта мектеп оқушыларына бұйырды. 2-ші орында нөмірі 38-ші мектеп лицей иеленді. Ал 3-ші орында Шохан Уәлиханов атындағы нөмірі 9-ші орта мектебі місе тұтты. Равиль Ашғали, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.